Корзинканың қасынан квартира іздеп жүрген кім бар еді? Осы жерде 2-ші этажда боковой емес 98 метр квадратлы 3 ханалы үй сатылады. Мінекі әзір сондай болып басланады үйіміз. Бірме-бір видеоға әтібар береміз. Кімге мақұл келетін болса, тезірек бұл үйді сіздікі қылу мәселесін басласаңыз болады. Оң қолымызда сондай үлкен зал болады. Мінекі көрсеңіздер болады. Айнадан анығырақ адресті түсіндіріп өтемін. Мінекі бұл корзинка сондай 2-ші этажда люкстің жүрегінде жайласқан квартира. Кең ұзындығына да 4.5'ға жеті жарым метрлік залымыз. Екінші спальнит көрсетеміз. Не бұл да бір жатақханасы есабында кіші зал десек те болады. Жүда кең, үлкен жағдайда төбелер классик сұлда потолок қылынған, үйдің бүлінген, қырылған, сызылған жерлері жоқ. Азғантай уақыт қана жасаған екен бұл жерде. Соңынан бос тұрыпты. Бұл балалар жатақханасы. Мінекі рең берілген, жақсы жағдайда тұрыпты. Ең талас болады бұл жерлер. Сәл қымбатлау жүруі мүмкін, бірақ Хамезатқа қолай бір маршруткамен Қарақалпақстанның әр қандай жеріне барса болады. Хәжетханасы бұл санузел тазалық буыны. Мінекі асхана бойынша сұрауларға жауап береміз. Асханада кең, ұзын, жақсы асхана. Бұл жерде LG-дан холодильник, асхана мебелі, хамде газ плита, үй иелеріне сауға, айырсалдан двух контурный котел қойылған. Мынандай үйдің алды беті осындай. Бұл тарепте стрит фуд бар екен. Жақсы базардың қасы, хаммезатларды көтере бағада, хам таза сатып алып, арзан жеуді қалесеңіздер. Бір транспортпенен Қарақалпақстанның қар қандай жеріне барып қалуды қалесеңіз, әлбетте сіз осы квартираны сатып алсаңыз дұрыс болады. Басқа тариплерге қарағанда видеода айтқанымдай сәл ғана қымбат жүреді, бірақ жасау барысында күнделікті сатып алатын хамезатыңызды бұл жерде арзан һәм таза қалында сатып алсаңыз болады. Үйге 595 миллион айтылған, қатып қалған баға емес, келісетін оған қайтатын жері бар. 3-ші этаж боковой емес, 98 метр квадратлы квартира. Үйді сатып алу үшін 91 кодыменен 380-0101 номеріне байланыссаңыз болады. Маклер Мукус каналынан ұзақласпан, ұсындай қар түрлі күтілген-күтілмеген ұсынысыларменен алдыңыздан шыға береміз. Кейінгі видео постларымызда көріскенше, сау саламат болыңыздар.